Жақсы ғой. Керемет, керемет. Енді өзіңізді бір апта бұрын ғана болған туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Жалпы Мирғат мырза, өзіңіз туған күнді бір атап өткенді қатты ұната бермейтін сияқтысыз. Әлде олай емес пе? Жас келген сайын қуанған кім жақсы көреді? Қосылып жатқан сайын. Жоқ, жалпы биыл бірінші рет мен отбасыммен, достарыммен қарсы алдым, өйткені әр жылы сол 24-ші тамыз ғой. Әр жылы түсірілімде болам. Нағыз түсірілімдердің уақыты ғой, қызып тұратын, иә, тамыз айы. Уақыты. Сондықтан өзіме де қызық болды, биыл кішкене достарыммен. Ерекше болды дейсіз ғой, атап өттік. Тамаша. Қымбатты көрермен, енді Мирғат Амангелдинді біздің көрермен, Қазақстан телеарнасын үзбей көретін көрермен өте жақсы таниды. Біздің Қазақстан телеарнасы ұсынып жатқан телетуындыларда, фильмдерде, үлкен жобаларда бой көрсетіп жүр үнемі, және жақсы жағынан көрініп жүр. Бірақ осы жолы бізге қызық болып тұрғаны, көрерменге жол тартатын сен қасымда болмасаң телетуындысы, телехикаясы, иә. Осы телехикаяда сомдайтын роліңіз жақсы Мирғат емес, жағымсыз рольді сомдайды екенсіз. Алғаш рет. Қалай болды? Біріншіден енді рахмет ұлттық арна осында мүмкіндік ұсынғанына. Мағжан сериалдан кейін ұлттық арнаның көрермендерімен енді қауышайын деп тұрмын. Өзіме қызық болды, өйткені сериалға түспеймін деп кішкене шегеріп қойған болатын. Сериалдың машақаты көп, өйткені бірақ осы сериалдың бас продюсері Айгерім Самалбекқызы осындай керемет роль ұсынды. Ол жағы қалай айтсақ болады, жағымсыз кейіпкер деп айтамыз ғой, бірақ өзінің шындығы бар. Өзіме бұрын соңды ойнамаған роль болғандықта өзіме өте қатты қызық болды. Енді оның жемісін сол тоғызынан бастап көресіз. Иә, негізі кино сүйер қауымға жағымды рольдерден көрі жағымсыз рольдерді сомдаған актерлар есінде, иә, ерекше сақталады. Иә, енді көреміз, иә, оны 9 қыркүйектен бастап. Енді қызық кейіпкеріміз. Өздеріңізге сол телетуындының үзінділерін көрсетіп жатырмыз. Саундтрегі кеше мүмкін бағдарламасында тұсауын кестік. Таңдатпайды. Енді бұл әнді қазір әншінің орындауында тыңдап отырмыз ғой. Сіз Мирғат мырзаның да орындауында бір минуттан кейін тыңдаймыз. Иә, бәріміз бірге шырқаймыз. Оға дейін Арсен жайлы сұрасақ. Рүстемұлы. Арсен енді кішкене ғана шет жағын айтсаңыз. Ерекшелеу. Кішкене өзінің сөйлеу мәнері басқаша, кішкене көзқарасы басқаша. Мирғат осындай ұялшақтау болса, ол енді кішкене Арсен бүйтіп асықпай отырып сөйлейді, көзге тіке қарайды, менсінбеушілікпен кішкене жоғарыдан қарайды деген секілді. Өйткені білімді жігіт, өте шетелде оқыған, сенімді. Өзіне сенімді, қай жерде қалай сөйлеу керек екенін бәрін біледі. Алдына қойған мақсаты бар, сол мақсатына жетпей қоймайтын жігіт. Жақсы ғой ол. Иә, енді өзіме де қызық болып тұр. Интеллигент дейді. Қай жағынан жағымсыз сонда? Жағымсыз тұстарын айтпай қояйын. Сериалда көрерсіздер, бір жерлерде өте жағымсыз болып кетуі мүмкін. Сондықтан өзіме де қызық болып, өзімді қарағым келіп жүр. Негізі біздің Қазақстан телеарнасының ұсынатын телетуындылары, тарихи телесериалдары бірінен бірі өтеді, өзінің ерекшелігімен, және де осы рольдерді сомдайтын актерлардың да бір біріне ұқсамауы, иә, басқа қырынан көрсете білуі, иә. Енді осы ретте осы сен қасымда болмасаң телехикаясының да бір ерекшелігі болатыны сөзсіз. Шет елдерде көрсетілетін, шет мемлекеттердің ұсынып жатқан телехикаяларынан аз түспесе кем болмайды деген. Жалпы идеясы маған қатынады. Сериалдың қысқа шағын тоқталып кетсем, сериалдың ерекшелігі неде? Сериалдың ерекшелігі жаңа сценарий өте қызық. Өйткені мысалы бір кейіпкер ашылмай қалады ғой, тек бұл жерде басты кейіпкерлер ғана емес, бұл жерде басты кейіпкерлер көп, және олардың оқиғалары бір сериалда неше түрлі оқиғалар болып жатады. Оның біреуі детективі де бар, жағыда комедиясы да бар, драмасы да бар, мелодрама бар, атыс та, шабыс та. Сондықтан бұл күні де сериалда бәрі бар. Сонысымен қызық, және де жаңа есімдер, жаңа актерлар. Осы сериалда ең үлкені мен болғаным жастардың арасында. Жастардан құралған, иә? Жастардан құралған. Тиктокер, блогер, бәрі бар.
Шынын айтсам, өте көп болды актерлар. Мен түскен сериалдардың киноларының арасында ең кейіпкер көп сериал осы болған шығар. Сондықтан көрерменге қызық болады деп ойлаймын. Интригаға толы сценария қызық, режиссурасы да. Қызықтырып қойды. Және қазақтың бір ұялмай көрсететін қазір дорама дейді. Сондай жанрда түсірілген сериал. Өзім де көруге асықтым. Енді оң бағасын береді деп ойлаймын. Көрерменнің көңілінен шығады деп ойлаймын. Соның атсалыстығын бар. Енді Мирғатты біздің көрермен әнші ретінде де жақсы біледі, иә? Үлкен жобаларда өзін керемет өнерін көрсетті. Енді жаңа Абиктің орындауында біз саундтректі кеше мың бұртын бағдарламасында тұсауы кесілді. Біз қазір Таңшолпанша тұсауын кесіп жіберейікші. Осы әннің. Сіздің орындауыңызда. Енді көрермен бәрібір сұрайды ғой, сіз келгеннен кейін. Негізі бұл ер адамдардың танысы, сонда айта беріңіздер, мен қосылам арасында. Ешбір ғажап қызықтырмас менің жанымды, сен қасымда болмаса. Өмір ғажап түрден тартыр жүрек жалында, сен қасымда болмаса. Түнді көрсің тамыл жатыс, таңда таңда. Сен қасымда болмаса. Күнді түнді тартып алып, нұрын шашпайды. Сен қасымда болмаса. Баурап алатын дидарың қандай, қарай берем мен көзімді алмай. Жалтан қағатын жанарың қандай, арай төгетін алтын таңдай. Арай төгетін алтын таңдай дейтін жерін Мирғат ерекше айтады. Себебі келіншегінің есімі Арайлым. Оны ерекше айту керек. Рахмет, Гүлнұр ханым, мен дуэт атқа бақтым. Тамаша. Енді ақыл жетпеген жерде қулық іске асады деген сөз бар. Десе де сіздің осы кейіпкеріңіз Арсен өте ақылды. Өйткені Германияда оқып келген Болаттың енді осы бір немересі, иә, артынан жын жалғап келе жатқан. Осы бір жайында айта кетсеңіз, расында ақылды ма? Жалпы алға қойған мақсаты қандай? Әлде жалпы қулы жағымсыз кейіпкер? Жоқ, негізі жағымсыз болғанда жағымсыз кейіпкерлерінде өмірде өзінің шындығы бар, өзінің күресіп жүрген. Сондықтан өзінің бұл Арсеннің ішінде өзінің қалай айтса болады, кегі бар. Кейіп дегенде өш емес, бірақ реніші бар. Сол ренішпен өмір сүреді, сол жағдай қалып қойған ғой ішінде. Соны ұмыта алмай, соның кесірінен көп нәрсеге ұрынады. Сол мінезінің кесірін, сол ұмыта алмаған. Қазіргі тілмен айтқанда ішкі жарақаты бар дейсіз ғой, иә? Коучтардың ішкі травмасы бар деп айтып жатады ғой. Психологтар айтса күшті айтып береді. Сондай жігіт негізі өте жақсы. Шетелде оқыған, Германияда оқыған жігіт, архитектор. Сондықтан айтпақшы мен қызығы, мен де кішкентай кезімде архитектор болуды армандадым. Иә, бірінші Жүргеновке тапсырмас бұрын. Не деген сәйкестік? Қазгасаға келіп, бар ғой, Алматыда Қазгасаға келіп, тапсырғым келіп, сол екеуінің ортасында Жүргеновке тапсырғам. Кейін осы архитектор рөлі ұсынғанда бір жағынан қызық болған да сол жағы. Рөлдің арқасында арман орындалды. Иә, арманым орындалып келе жатыр. Енді біздің актерлік өнер қызықты. Бір жағынан орындалмаған жағы гештальт деп жатады. Психологтық сондайлардың бәрін жауып жүресің жағы. Дәрігер болғың келеді, кім болғың келеді, спортшы болғың келеді, соның бәріне. Иә. Енді осы ретте 9:45-тен бастап қымбатты көрермен, сен қасымда болмасаң өздеріңізге жол тартады. Енді көріп бағасын бересіздер. Негізі осы, иә, осы телехикаяның басты жетекшісі, продюсер деп айтайық, Айгерім ханымның алдында ұсынған Ақжауын телесериалының өзі өте көрермен тарапынан жоғары бағасын алды. Сондықтан да сен қасымда болмасаң да өзінің көрермен тарапынан жоғарғы жақсы тілектерге
жақсы бағаға ие болады деген сенімдеміз. Енді қазір барлық жерде жаңа маусым. Театрда не жаңалық? Жаңа маусым дайындық. 18-ші жаңа маусым ашып жатсыз. Осы орайда айтып кетейін, сіздерді шақырамыз. Ертең қыркүйек айының 11-іне Қыз Жібек спектаклін ашамыз, шымылдығымызды ашамыз. Келіңіздер, міндетті түрде Таңшолпан ұжымының барлығын шақырамын. Театрда сондай жаңалықтар, басқа да жаңалықтар бар, фестивальдер бар, жаңа спектакльдер бар. Алла қаласа, алда Дәурен айтуға болады шығар. Иә, болады. Дәурен ағамыз ренжімейтін шығар. Дәурен Серғазин ағамыздың жеке үлкен шығармашылық кеші болады. Сол жерге атсалысамыз, сол жерде шашпауын көтеріп жүреміз. Оны алдағы уақытта айтатын болады Дәурен ағаның өзі. Бірақ осы жақын арада. Сондай жаңалықтар және де түсірілімдер деген секілді. Барлығына үлгеріп жүрсің ғой, иә? Иә, енді жұмысымыз сол. Енді өзіңізге бір өмірге қатысты бір сұрақ қойсам, Арсен Рүстемұлын былай деп жазып қойыпты. Өзің костюм ішіндегі... Арсенді әлде зерттеп, әлде... Енді соңғы сұрақ, сериал жайында. Өзің костюм ішіндегі роботқа айналдырған еңбекқор дейді. Иә. Өмірдегі құндылық расында қаржы мен жетістік деп ойлайды екен. Сізге ол жетістіктер қалайша есептеледі? Кімге? Мирғатқа ма Арсенге? Мирғатқа. Арсеннен нені алу керек, нені алмау керек? Арсеннен алатын жер көп, алмайтын жерлер де бар. Арсеннен пунктуальность дейді ғой. Уақытылы жүреді. Негізі қарап жатсақ, Арсен, кеше Айгерім ханымға да айтып жатыр, режиссерге айтып жатыр, Арсен негізі қатты жаман жігіт емес, уақытылы жүреді екен. Жұмысына уақытылы, жұмыстан соң уақытылы үйіне қайтады. Артық қыдыруы да жоқ жігіт екен де. Сонда мен айтамын, негізі жақсы кейіпкер сияқты ғой. Енді көрермендер ұнасады деп ойлаймын. Жаман жағы сол шығар, кішкене кегі шығар. Адам ішінде бір нәрсені кешіре алмай жүреді ғой. Соның себебін тауып, алдын ала оның ішінде сақтағанша сол жаңа ренішті шығарып тастау керек, немесе бөлісу керек деген секілді. Ал ол Арсен ішінде сақтайды. Және енді байлыққа келетін болса, иә, ақша да өзгертеді бұл жігітті. Қысқасы негізі, иә, жаңа өзің айтып қалдың ғой, Мирғат, негізі іштегі нәрсені іште сақтамай, иә, ойда жүрген дүниені бөлісу керек. Қазіргі уақытта жетіспейтін нәрсе сол ғой, адамдардың бір-бірімен сөйлесуі, уақыт бөлуі, кездесе қалған сәттің өзінде барлығы телефон шұқылап отырады, иә. Одан да ойыңды ішіңде жүрген, сені қинап жүрген, саған маза бермей жүрген дүниенің барлығымен бөліскен дұрыс. Сол кезде іште ешқандай жарақат болмайды. Негізі жаңа Арсеннің жағымсыз деп жатқан тұстарын енді біздің көрермен өзі байқап, өздері енді қабылдар, иә, қалай жағынан дегенмен де білімді адам, еңбекқор адам, жаңа үлкен жетістіктерге жеткен адам уақытылы жүреді. Өзінің уақытында деген, демек, Арсеннен жағымсыз деп айтқан дүниенің өзінде алатын жақсы жақтар өте көп болып тұр. Сондықтан маған қызық болып жатыр. 9 қыркүйектен бастап, кешкі 21-25-те Қазақстан телеарнасын қосып, осы сен қасымда болмасаң телехикаясын бірге көрейік. Көрейік. Саундтректі тыңдап, бейнебаянды көрдіңіз ғой? Иә, көрдім. Әлде үлгермедіңіз бе? Былай өзі. Онда бірге көрсек, дәл қазір қалай қарайсыз? Көрейік. Біз сізге алғыс білдіреміз. Театрдың жаңа маусымында біздің осы сен қасымда болмасаң тұсаукесерінде жолығайық. Біз сізге тек қана жетістіктер тілейміз. Ал саундтректі онда бірге көрейік. Ешбір ғажап қызықтырмас менің жанымды, сен қасымда болмасаң. Өмір азап солғын тартар жүрек жалынды, сен қасымда болмасаң. Түнде күліп тамылжымас таңда атпайды. Менің бір жағыма шығысып, мына компанияның біраз жұмысын атқарыңдар. Күнде түнді тартып алып нұры шашпайды, сен қасымда болмасаң. Бауырам балатым, дидарым қандай, қарай берем мен көзімді алмай. Сенің әйелің өте жақсы адам. Жанарым қандай, арай төгетін алтын таңдай. Табиғатта тамашасын жасырып алған, сен қасын.
қасымда болмасаң, бір сұлулық байқалмайды қасымда қалған. Саған компания керек болған жоқ, сен тек Айлинмен кек алғың келді. Күнде бір сәт көтерілмей жүрек жылайды, сен қасымда болмасаң. Бар әлемнің бар байлығы, бар байлығы түкке тұрмас, сен қасымда болмасаң. Altın tandan.